Зерделі. Қазақ халық ертегілері. Баяғыда Зерделі дейтін шешен бір білгір адам болыпты. Бір күні Зерделі бір топ жолдастарымен жиһан кезіп келе жатып, бір қарияға кезігіпті. Сәлемдесіп, жөн білісіп, кейін қария Зерделіге әкең Қазақбайды білуші